Науқастарды емдеуде дәрігерлерге қол үшін беріп, қиын сәтте көмек көрсеткен жас мамандардың да еңбегі зор. Маңғыстау облыстық көпбейінді провизорлық стационарда қазір 7 резидент қызмет етіп жүр. Толығырақ келесі бейне көрсетілімде. Айдана Оразбай Алматы қаласындағы Қазақ мемлекеттік медициналық білім беру университетінің резидентурасының бірінші курс студенті. Өңірде індеттің өршіп тұрған сәтінде өз қалауымен провизорлық орталыққа келген. Бір айдың ішінде өлім мен өмірдің арпалысын көрген жас маман ауыр жағдайдағы науқастарды емдеуге атсалысқан. Бірінші келген кезімде ол кезде күніне 20-25 пациенттерден болды бізде, ол кезде науқастардан болды, ол кезде. Вот өте науқастардың жағдайлары өте нашар болды. Көбісі ауыр науқастарда болды. Оларды жазып шықтық. Оның барлығы осы бір айдан астам алған тәжірибемнің арқасында деп ойлаймын. Ал Нұркен Бердібекұлының жансақтау бөлімінде қызмет етіп жүргеніне 2 ай болған. Қиын сәтте қаймықпай батырлық танытқан жас маман аса ауыр халдегі науқастардың жағдайын бақылап емдеу шараларын жасаған. Қазіргі таңда Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінде оқып жүр. Мен үшін ол өте үлкен тәжірибе, және де бұл жағдай дейтін алып жатқан мына дәрігерлердің беріп жатқан науқастарға емі, және де олардың тәжірибесі біз үшін ол үлкен тәжірибе деп ойлаймын. Қиын кезде білікті мамандардан тәлім алып, тәжірибесін шыңдаған болашақ дәрігерлер резидентураны бітірген соң туған жерге келіп, ел игілігі үшін еңбек етуді қалайды. Айнұр Маратқызы, Бауыржан Ниязқұлов, жаңалықтар.